дәріс он екі нормативтік басқару құжаттары мамандықтың мемлекеттік жалпыға міндетті стандарты білім бағдарламасы оқу үрдісін ұйымдастыру негізі ретінде тақырыптың негізгі сұрақтары қазіргі шеттілдік білім беру үрдісі басқару ұйымдастыру оқыту технологиясы білім беру бағдарламасы мән негізделген шет тілдік компонентті білім беру ұйымдастырудың негізі ретінде білім беру жүйесі сабақтастығы бар білім беру мен әртүрлі деңгей мен бағыттағы мемлекеттік білім беру стандарттары жүйесінің оларды әртүрлі ұйымдастыру құқықтық формадағы типтегі және түрдегі білім беру мекемелерінде іске асушы тармақтардың сонымен бірге білім беруді басқару органдары жүйесінің жиыны білім беру үрдісі жалпы анықтамасында арнайы ұйымдастырылған білім беру тәрбиелік және дамытушылық міндеттерді шешуге бағытталған оқытушы мен оқушының өзара біріккен мақсаты мақсатты қарым қатынас деп көрсетіледі шеттілдік білім берудің мақсаттары мен міндеттеріне жүзеге асыра отырып білім беру жүйесінің өзегі бола отырып оқыту үрдісінің өзінің жүйелі бейнелейтін компоненттер құрамына құрылымына заңдылықтары мен қозғаушы күштеріне әдіс тәсілдеріне және тағы басқаларына ие оқыту үрдісі құрылымының компоненттік құрамы білім беру үрдісіне қатысушылар арасындағы әрекет түрлерінің алмасуымен сипатталады білім беру үрдісінің компоненттік құрылымын көп жағдайда оның сипаттамасын мақсатты бағытын құрылымының әрбір компонентінің мазмұндық нәтижесін ескере отырып анықтауға болады жоғарыда айтылған сипаттамалардың қайсын шешуші ретінде таңдап алуға байланысты оқыту үрдісі құрылымының келесідей түрлері, келесі түрлерін бөліп көрсетуге болады білім беру үрдісіндегі дәстүрлі үлгісі үрдіске қатысушылардың өзара біріккен әрекетінің алты компонентті құрылымын көрсетеді біріншісі мотивациялы түрткі компонент екінші мақсат қоя білу компоненті білім беру үрдісінің мазмұнға бағытталған компоненті операциялық әрекетті компонент бақылау компоненті рефлексивтік білім беру үрдісінің жеке тұлғаға бағытталған түсіндірмесі білім беру үрдісінің мәні тұлғаны қалыптастырып оны жетілдіру болып табылады білім беру үрдісінің екі жағы жартылады сыртқы және ішкі ішкі жағы тұлғаның өзін өзі дамытуы сыртқы жағы үлкендердің кішілерге мәдени құндылықтардыңй үйретуін көрсетеді білім беру үрдісінің мәнін әлеуметтік педагогикалық тұрғыдан талдау барлық компоненттердің жүйе құрастырушылық және біріктірушілік негізін оқу үрдісіне қатысушылардың әрекетті қалайды білім беру нәтижесі оқыту үрдісін анықтайтын сана болып табылады білім беру үрдісінің жүйелі дидактикалық түсіндірмесі білім беру үрдісіне қатысушылардың өзара қарым қатынасының әрекеттік негізін қалайтын білім беру үрдісінің жиынтығы болып табылады онда әрбір білім беру үрдісі жалпы білім беру үрдісінің тұтастығын көрсетеді білім беру үрдісі оны білім беру жүйесі болжамдалған нәтижеге жетуге бағытталған өзінен тән жүйелі негізделген компоненттік құрамдас бөліктермен бірге білім беру жүйесі ретінде ұғындыруға дейін қор, қортындыланады. оқытушы мен оқушының өзара біріккен әрекеті оқу үрдісін мазмұндайтын және оны соңғы нәтижесін анықтайтын оқу үрдісі шеңберінде шектеледі қазіргі шеттілдік білім берудің нысаны ретінде концептуалды әдіснамалық негізге сай қазіргі шеттілдік білім беру үрдісінің жүйесін біз осы білім беру тұғырнамасын жүзеге асыратын оқыту үрдісі деп анықтаймыз білім беру үрдісінің мақсат міндеттері білім беру үрдісінің бүткіл білім беру жүйесін біріктіре отырып ұйымдастырып әдіс әдіснамалық тұрғыдан оқу үрдісі секілді өзекті компонентінде осы құрылымның компоненттік құрамдас бүліктерін, не қажетті мазмұн ән мен операциялық әрекеттік технологиясы арқылы ене отырып біздің жағдайымызда соңғы нәтижеге яғни мәдениетаралық қатысым субъектін қалыптастыруға бағыт бағытталады оқу үрдісін формальды мазмұндық тұрғыдан ұйымдастыру мен басқаруды қамтамасыз ететін құрылым ретінде білім беру бағдарламасы секілді білім беру үрдісінің категори... категориясы танылады птуалды тұрғыдан үлгіленетін мәнмәтіндік мақсатты білім беру бағдарламасы әлеуметтік тапсырысқа сай маманды дайындау үшін келесі талаптарға жауап бере алуы тиіс жүйе Жи... біріншісі жүйелілікпен жинақталған тұтастық талаптары екінші иерархиялық пен мақсатқа бағытталған талаптары үшінші кәсіби тұрғыдан негіздейтін талаптар төртінші бағдарламаның кәсіби мотивациялық бағытының талаптары бесінші болжамдық талаптар алтыншы диагностикалық талаптар жетінші біліктілік тұрғыдан бағалау сәйкестіннің талаптары болашақ мамандарды кәсіби тұрғыдан дайындауда жоғарыда аталған талаптармен бірге жүйелік әдісі тұрғысынан алғанда оқыту үрдісі білім беру үрдісінің категориясы ретінде оқу үрдісін келесі жағдайлармен қамтамасыз ететін көп компонентті құрылым болып табылады бірінші мотивациялы компонент екінші бағдар компоненті үшінші мазмұндық операциялық компонент төртінші құнды ер компоненті бесінші рефлексивтік бағалаушы компонент рефлексия ұғымының қазіргі түсіндірмесі оны өткен жылдардағы философиялық тұрғыдан түсіндіруден өзгеше онда рефлексия өзін өзі дамыту мен өзін өзі бағалау құралы ретінде емес өзін өзі тану қабілеті не болмаса теориялық танудың негізі деп анықталады қазіргі теорияларда рефлексия көп функционалды құбылыс оның негізін өзіне тән келесі функциялар, функциялар қалайды деп көрсетіледі өзін өзі дамытуға өзін өзі жетілдіруге өзін, өзін өзі ұйымдастыруға өз санасында қалыптастырылған үлгі бойынша өзін құрастыру шығармашылығы мен өзін өзі дамытуға рефлексивтік дамытушы әрекет ретінде қалыптасқан тұлғаның ішкі әрекеті өз әрекетін қол жеткізген жетістіктерінің рефлексивтік түрде бағалай отырып талдау өзін өзі дамытуға кемшіліктерін өзі түзетуі білім беру бағдарламасы білім беру жүйесінің мақсат міндеттерінің оқу материалын қажетті құзыреттіліктерді қалыптастыру мен меңгеруде қазіргітехля технологияларды қолдану шартында ұйымдастыру мен іріктеудің оңтайландырылған жүйесі арқылы жүзеге асыруды қамтамасыз етеді ол білім беру мақсаттарына сәйкес оқу үрдісін біртұтас ретінде үлгілеуге сондай ақ білім берудің концептуалдық әдіснамалық негізін бейнелейтін білім алушының креативтік дамытушылық әрекеті мен теориялық тұрғыдан кәсіби сауатты болуын қалыптастыратын білім алушының жеке компоненттік әлеуетін дамытатын оқыту үрдісін кәсіби конструктивті әрекет ретінде ұйымдастыратын білім алушылардың бағалаушы рефлексивтік компетенцияларын өзін өзі дамыту өзін өзі ұйымдастырудың негізі ретінде қаптастыру түрінде үлгілеуге қабілетті білім беру бағдарламасында пәнді пәндік кәсіби мазмұн білімнің негізгі блогының төңірегінде ұйымдастырылады оқу пәннің пәндік мазмұнын жинақтайтын жүйеге тән сипаттамалардың бәрін бейнелей алатын және сол себептен де зерттеу нысаны бола алатын жүйенің интегративтік элементі ретінде сипатталады оқыту бірлігі және мазмұн бірлігі болып табылатын пәндік процессуалдық бірлікті бөліп алуға қабілетті болып табылады мазмұнның процессуалық аспектіне енгізіп қатысымдық кешендер арқылы әрекетке жетелейтін білімнің басты блоктарын өзектендіреді қатысымдық кешендер арқылы қарым қатынастың жеке аудандары шеңберінде қатысымдық және мәдениетаралық білім беру бағдарламасында білімнің негізгі блоктарын вертикаль бойынша қарым қатынас қолданылу күрделілігіне қарай беріледі ал горизонталь бойынша тақырыптық мән, мәтіндік бірліктің әрбір бірлігі белгілі бір компетенциямен субкомпетенция қалыптастыруға бағытталады пәндік мазмұн қатысымдық кешендер арқылы жүз, жүзеге асырылады жиырма бірінші ғасырда әлемдік көркениет төрінен орын алу үшін қазақстанның жан жақты дамуының бірден бір жолы ғылымды әр қырынан меңгеру қажет болып отырғаны белгілі елбасымыз қазақстан халқына бәсекеге қабілетті халық үшін бәсекеге қабілетті экономика үшін деген жолдауында білім беру реформасы қазақстанның бәсекеге нақтылы қабілеттілігін қамтамасыз етуге мүмкіндік беретін аса маңызды құралдардың бірі деген қазіргі заман талабына сай елбасының халыққа жолдауы білім беру ісіндеде жыл сайын өзгерістер енгізіп отыр жаңа технологиялық құзырет бағдарлай білу өз бетінше білім беруді стратегиялық міндеттерін табысты шешуге мүмкіндік береді таңдай білу талдай білу өзгерте білу сақтай білу жеткізе білу жүзеге асыра білу деп атап көрсеткен осыны жүзеге асыруда жаңа формацияның педагогы қажет мұғалімдердің жаңа ұрпағ, ұрпағы білім деңгейі жөнінен әрдайым саналып сана келгендей біршама емес әлде қайда жоғары болуы тиіс сұрақтар мен тапсырмалар оқыту үрдісіне анықтама беріңіз оның компоненттік құрамын атаңыз атқаратын функциясын сипаттаңыз оқыту үрдісі және білім беру үрдісінің осы үрдістерді жүзеге асыратын білім беру бағдарламасымен сәйкестігі қандай білім беру үрдісі құрамының түрлерімен танысыңыз олардың үлгісі бойынша мақсатты бағытын және білім беру үрдісі құрылымы компонентінің жеке түрлерінің мазмұндық нәтижесін анықтаңыз білім беру үрдісінің функциясына толығырақ сәйкес келетін анықтамасын атаңыз білім беру үрдісінің қандай құрамдас бөліктері білім беру жүйесінің спецификасы бейнелейді білім беру үрдісінің білім беру бағдарламасында қандай компоненттерді міндетті және кешенді түрде жүзеге асырылуы тиіс білім беру бағдарламасына қойылатын талаптар жүйесінің мақсаттық негізін анықтап оған талдау жасаңыз